АҚШ-та ірі компаниялар бірінен кейін бірі банкротқа ұшырап жатыр. Тіпті 3 жыл бұрынғы COVID кезіндегі деңгейге жеткен. Жыл басынан бері жарты мыңнан аса кәсіпорын жабылса, өткен бір айдың өзінде 62 ірі бизнес жұмысын тоқтатқан. Кеше ғана елдің ең ірі дәріханалар желісі банкротқа өтініш берді. Мұхиттың арғы жағындағы жағдайды меншікті тілшіміз жалғас Сәдібекұлы айтады. АҚШ-тағы ең ірі дәріханалар желісінің бірі Rite Aid банкротқа ұшырағанын мәлімдеді. Салдарынан 2200-ден астам дүкеннің 500-і жабылмақ. Бұл ғана емес, ол Greens пен CVS деп аталатын дәріханалар желісі де қиын қаржылық жағдайға тап болды. Ел бойынша ол Greens-тің фармацевттері мен техниктері ереуілдетіп жатса, CVS дүкендерінің қызметкерлері жалақының аздығы мен жүктеменің көптігіне наразы. Сонымен кешетінде Rite Aid банкроттығын жариялады. Бұл жағдайға көптен бері келе жатқан. Сақтандыру компанияларына ғана емес, жалпы сатылымда табысы түсіп кетті. Дүкендер мен жалдау ақысының қымбаттауы, жұмысшылардың еңбек ақысы және коммуналды төлемдер шығыны өсті. Сондықтан Rite Aid-тің табысы біраз жылдан бері төмендеп келген еді. Енді міне осындай мәлімдеме жасауға мәжбүр болды. Оның үстіне елдегі 3-1 үлкен дәріхана желісі Amazon мен Walmart секілді супермаркеттердің бәсекесіне төтеп бере алмай жатыр. Кей жерлерде ұрлықтың желіп кетуі де дәріханалардың негізгі проблемасына айналды. Осылайша АҚШ-тағы ең ірі CVS желісінің келер жылға қарай тағы 900 дүкені, ал Walgreens-тің 150 дүкені жұмысын тоқтатпақ. Елдің экономикасы баяулаған сайын бизнесмендердің банкротқа ұшырауы мен жаппай жұмыстан шығару белең алып барады. Себебі бұрынғыдай арзан несие жоқ. Ал үстемесі үлкен кредитті өтеу көп кәсіпкер үшін қиынға соғып тұр. Жалғас Сәдібекұлы, АҚШ, Вашингтон.